Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Мен 2008 жылы Қосшыда болдым. Қосшыда сөйде медреселерді жүргіздім. Саят деген Қарағандының жігіті, Шет ауданының жігіті екен. Өте қалталы жігіт. Сол жігіт әкесіне ас беріп, қысты күні мені алып барды. Сол жерде астан бір күн бұрын бардық. Шет ауданында бір үш ақсақал бар екен. Барғаннан бастап Қазақстанның билігін жамандай бастады. Біз арғындар Абылай ханды арқадан қуған бізбіз. Арғынның бір биін Абылай хан тірідей қабырға қойғанда елі келіп Абылайдан кешірім сұрады. Сонда Абылай хан мейлі шықсын дегенде мен қабырдың ішіне екі кірмеймін деп өзін өзі жарып өлген. Одан кейін Қазыдауысты Қазыбек бидің баласы Бекболат би әскермен келіп Абылайдың кетуіне себепші болған. Біз осындаймыз деп жаңа үш қария осы әңгімені айтып отыр. Үш күн жүргенде ол қариялар үйіне шақырды. Бәрінде үш этаж коттедж, бәрінің астында жип, балдардың бәрінде сондай. Сол жердің халқынан сұрадым ғой, осы адамдар кеше советтің уақытында осындай астында жиптері, коттедж үйлері бар ма еді десем, о, бұлар Запорожье мінген емес. Қарағандыда қазақтар машинаны қатты айдап қойса, мас болып трактор көлік айдап қойса, ертеңіне азан да оның көлігін ақ қоятын болған. Қазақтардың бүйелде Запорожьда жоқ еді. Бүйелде биліктің бәрі орыста еді. Соның бәрін естіп, ағаннан кейін аз күні маған сөз берді. Сол сөзде айттым да, о, мен арғын деген арыспын, азуы керек қарыспын. Егер сен Абылай алдында бітсең, құдандалы табыспын. Егер сен Абылай алдында бітпесең, атасын білмес алыспын. О, арғындар, бабаларымның бәрі Абылай ханның уақытында арыс болды ғой. Төле би, Қазыдауысты Қазыбек би, Әйтеке биге қазақтар қияметке шейін дұға қылады. Олар 300-ге Абылай ханды хан қылып, орыстың, жоңғардың, Қытайдың езгісінен сақтады, қорғады. Ал енді Бекболатқа қалай қазақ халқы разы болады? Үйіп тұрған Қазақстанда солардың айтқан шын болса, егер мен оны оқыған емеспін, Бекболат бидің қыған шын болатын болса, қайсы қазақ қияметке шейін оған разы болады? Абылайдан кейін қазақ кім болды? Бияғы орыстың, бияғы Қытайдың, бияғы Қоқанның құлы болған жоқ па? Өзбекстанды мақтап атыр Өзбекстан. Өзбекстанда Каримовты кім жамандайтын болса, сол түні оның семьясы жоқ болған. О, ағалар, кешегі советтің уақытында қандай едің? Жегенің қаранан, қара суы болған, мінгенің Запорожье болған. Енді бәрінің астында жип, әр балаңда жип, әр балаңда үш этажды, екі этажды коттедж. Атам қазақ айтады, кедей бай болсам, бай құдай болсам деп, сендер бай болсыңдар, енді сендерге құдайлық қапты дедім. Тұғыр сен үшеуіңді Өзбекстан алып барып қойса, Өзбекстанның жағдайын бәріңіз білдіңіздер ғой, Каримовтың уақытында. Митинг қылам деп, Анжанға шыққанда, бір адам тірі қалды ма?
bir adam tire kaldı mı? Karim ne kıl dedi? Men halkımın tınıştığı için 2 milyon buzağı bolsa, kırpta sayın barın dedi. Elinin tınıştığı için dedi. Olar sol Özbekistanlar manda batırda, Özbekistan'dan da eşkimden karzı yok. 25 yıl Özbekistan karız bağın yok. Bırak Özbekistan'da svet bağın yok. Özbekistan'da gaz bağın yok. Ben de Mirzayev kelgenden keyin Allah hidayet versin. Özbekistan'ın barlık yerinde kurulus. Barlık yerinde gaz. Barlık yerinde svet. Meşitlerin bari aşık. Bir adam bir kurulus saatin bolsa. Kasıborun saatin bolsa. Öyürge meşit salı mündet. Zaprak bolsa meşit salı mündet. Bu adam yani bizim Kazakistan'dan üyrenip, karız alıp, şan jaqtı şaqırıp kıldı mını. Al Karim'tin vaxtında bir adam söyley almadı. Olar sonu armandadı. Bizim Kazak'tın aksakal baylar sonu armandadı. Bırak o siyaqtılardı Özbekistan'da boğanda ürün mutağı men bir tünde kurtşu biletindeydi. Olar onu bilgen joğun. Koyun işi bir saatten köp әңгіме, сол әңгіме болды. Кенесар Наурызбай Қырғыздың қолына түскенде өлім жақындаған уақытында халқына Сарыарқа сен аман бол өскен жерім, қаз қатар қалың елім көшкен жерім. Tizi kosup bar kazak yel bol almay, itpen kuska jem bolup öşken jerim. Tizi kosup bar kazak yel bol almay, itpen kuska jem bolup öşken jerim. Sen daman bol sarı su kara tavım, jeñ almastan koqanda ket tav davım. Qayda barsam korkut körü kazu leken minekey. Ahırında jeñdi jawım. Qarın babalarımız armandağan. Abılay Buharrağa, Buharrağa men 52 jıl elimdi qorğap, Orıs pen, Qıtay men, Joñgar men, Qoqan men soğıstım. Qıtayğa bir süyem jer bergen joqpın, Orısqa jer berdim qorğan bolu üşin. Kança kança adamdı jekpe jekte öldürdüm. Kuday menin kudamını keşirerim eken dedi. Haknazar khan, Tevekkel khan, Kerey Janibek khan, bükkül khandarımızdın armandağanı bavurlarım osu zaman edi qoy. Osu zaman edi qoy. Bu zamandı so bizdin babalarımızdın dualarının artında korganı jok, artında atanaları, ayel balaşağların masla tügü jok. Aldında lükön düşman. Sonunda kıgan duvaları kabul boldı koy. Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem yerin korkağın jauınger men Allah Teala'nın arasında perde bolmaydı dedi. Duası kabul boldı dedi. Su babalarımızın dualarının bereketinen bizge osınday tevelsizlik geldi. Osınday egemendik geldi. Bağırlarım bunun kadar kürmetini bileyik. Men 2 yıl Afgan soğusunda bağımın. O elde əli soğus. Bir ne bir boynsın baydı. Orıs'ın kulu boldı. Amerikanın kulu boldı. Angliyanın kulu boldı. Elde bir-birinin kulu. Nege? Allah Subhanahu wa Taala Allah'a, Allah'ın peygamberine özlerinden çıkan başlarga boynsındır dedi. Abu Ayyub Ansari Razil Anhu Şam'a, Siriya'a İslam'a Mağaviya Razil Anhu'nun aldığına bardı. Bu kişi Peygamber İslam'ın serigi, Peygamber İslam'a körşü bağan üyüm bergen deyip törden çıkardı, jay berdi, orın berdi, jağdayın barın kılıp edi.
Бұл кісі Мағауияның өзгергенін көріп, қанеза қыздар ойнап атыр, музыка ойнап атыр, соны көргеннен кейін, «Я, Мағауия, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, жақында басшыларың өзгереді» деген еді. «Сен өзгеріпсің» деді. Халифаның қатты қаһары келді де, сонда «Не қылыңдар» деді. Пайғамбар ислам айтқан екен де, сондай халифалар, қараң, халифалар өзгергенде сабырлық қылыңдар деген екен, қараңыз. Сабырда үлкен нәрсе бар. Мен осы Қазақстанда бірінші медресе құрып, балдар оқытып, халқымның руханият үшін қызмет қылам деген жастайымнан қай мұсылман елдер, қай елде де не жағдай батыр, соның барлығын оқыдым, көрдім, араладым. Өзбекстанның барлық жерінде болдым. Душанбеде 92 жылдар митингі болды. Мен 89 жылы Союз ғұламалар кеңесіне мүше болғам. Қазақстанда мен едім. Ол кезде енді сонымен Тәжікстанда Саид Абдулла Нури деген өте ғалым адам бар еді. Мұхаммад Шариф деген жігіттер бар еді. Митингі болып дегенді естіп, соларға бардым ғой. Қарасам, қазандар ашылған, елдің бәрі жиылған, енді есебі жоқ, енді ондай митинг Қазақстан қыламайды. Өте көп болған есеп жоқ, көп Душанбеде басып алған. Саид Абдулла Нуриға айттым да, Саид Абдулла Нури аға дедім да, бұл не дедім да? Бұл митингі деген не дедім да? Мұсылмандарға лайық нәрсе ма дедім да? Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям, мен сендерге екі нәрсе қалдырып жатырмын. Бір Құран, онда тура жол бар, нұр бар, хидаят бар. Екінші менің сүннетім деді ғой. Пайғамбарымыз митинг қыға ма дедім да? Бұл шариғатқа үлкен күнә ғой дедім. Сонда ол кісі маған, бұған сіздің ақылыңыз жетпейді деді. Митингі халықтың пікірін аңын ашады деді. Бірақ айтарымды айтып, Мұхаммад Шарифке де айттым, оған да айттым. Олар енді өзінің бір шайтан бір жолға аударғаннан кейін оны қайта алмайды ғой. Айттым да, ай, дұрыс қылмай жатсыңдар ғой. Мына халықтың обалы Саид Абдулла Нури сізге болады, Мұхаммад Шариф сізге болады. Ақ, ессіз білім деп кеттім. Не болды? Ех, халық қырылды. Тәжіктер өзінің жас балдарының бірінің бірін жігіттік мүшелерін кес бастады, бірін бірін қырды, бірін бірін шапты. Ақырында жаңа өкімет келді де шетінен бәрін қырды. Шетінен мін әзір. Рахмалы президентіне бір адам қарсы келе алмай. Бүкіл байшылардың қолында. Әне митингтің пайдасы. Міне көріңіздер бар. Тәжікстан сондай митингі болған. Емін, сол митингіні мен басына барып айтқан, мен бұлардың дұрыс емес деп, жаңағы үлкендермен бірге жүреміз, бірге тұрамыз, сондай ғалым адамдар. Ей, Саид Абдулла Нури, дұрыс емес қой дегенде. Солар ақырында бәрі Америкаға қашып кетті, неге қашып кетті? Соның бастағанның бәрі қашып кетті де халық қалды ғой. Мен мынау бензиндердің, газдердің қымбат болғанын қолдап отырған жерім жоқ мен. Башыларының жағдайы қандай болады? Башыларының жағдайы Хазрет Омар разиаллаһу анху түнде басқа киімді киіп, бетіне перде орап қаланың бәрін аралайтын еді. Аббас разиаллаһу анху түнде келіп жатса, бір үйде балдардың жылаған дауысы шығады. Балдардың жылаған дауысы шығады. Тұрып кірсе, бір балдар жылап жатыр, жас балдар. Бір әйел қазанда су ішінде тастар бар, әзір піседі деп отты жағып суды қайнатып жатыр. Сонда Омар разиаллаһу анху бұл не десе, бұл қас. Неге бұны қайнатып жатырсың десе, балдар неше күннен бері аш. Әзір піседі деп балдарды алдап ұтатып жатырмын деді.
Sonda sen momundardın bileuşisi, momundardın əmiri, Müslümanlardın prezidenti boğan Omar'dan alına barmaysın mı degende? Kuday aqı ol Omar zalımlardan dedi. Ol Omar zalımlardan dedi. Ol Omar zalımlardan, onun adamları zalımlardan dedi. Yen adil halifan. Nege? Sen oğan bardın mı degende? Kalay oğan baramın. Men baruğa arnamız platın şarımın. O'nun halkı boğandan keyin, o'l özü her bir otbasını körü oğan mündet emes ba? Kudaydın alında, Omar'dan jağaqtan ustayım, dedi qaran. Omar turamay kaldı özüne. Oradan turast alıp, kazınağa barıp, kazınadan may, on, jeytin tağılıp gelip, joldan kebatkanda kaptı, onda ıslap kötere batır. Sonda Abbas Rızanhu, ey, Amirul Müminin, mağan berseniz degen, joq, joq, joq. Bul senin yığındağı jük emes, bul menin yığındağı jük dep. Işıldap alıp kep koyup, kazanğa may salıp, un aralastırıp, baldardın bärine avqatı berip, baldardın bärin toydurup, batsa ayıl aytatta, kulay aqı dedi de, patşalıkka layık Omar emes sensin deydi de. Sen patşa bolun kerek deydi de. Ol Omar tanımay tur qarsaңшы, mana halifalar qanday bolgan. Keyin Amirul Müminin, siz halifalıkka barıңыз, sizge aylık beret dedi. Sodan bastap ar bir otbaslığa qarap, qayerde sonunda jağdayı joq, naşar otbaslardın bärine adamlar joq bolsa pensiya çıkardı. Pensiyanı birinci çıkarğan Müslümanlardan emri, birinci emri, ikinci halifası, birinci halife Ebu Bekir Sıddık oldu. Al Amirul Müminin Omar oldu. Bun Omar'ın devrinde osunda çıktı. Bizden birlikte oturgan barlık azamatlar, avul akım bolsun, avdan akım bolsun, oblıs akım bolsun, elbasının janındağı ministerler bolsun, prezidentin bärine kıyamette ülken jük bar, osı eldin jügi bar. Osı eldin jügi bar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem menin ashablarım yani sahabalarım aspandağı şoğurduzlar sıyaqtı. Qaysı birine yerseñizdir adaspaysızlar dedi. İnşallah men ümit kılamın bizdiñ prezidenttir onun janındağı o kişinin akimçiligindegi azamattardıñ barlığı osı Hazret Omar'a ergişet degen ümittemin. Halkım egemende elimiz kıyametke şeyin mängi bolsın. Köktuğumuz iman men ıntımak men kıyametke şeyin jelbiresin. Budan Saddam Hüseyin'di gördüñizder, Irak ne otdu? Irak'ta sonday bir sonday bir bebişlik zaman edi. Libya ne boldu? Sonun üşin bulardın artında karın tok adamlar otur. Oğan ermeñizder. Aql men şeşeyik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sendir kanday bosañdar, sendirdin başların sonday boat dedi. Halkım biz özümüzdü tüzeteyik inşallah. Allah Tağala başlarımızdı tüzetip koyadı. Kana Rabbim, Kazakstanımızda ıntımak pen, bileke birlik pen, iman men derecesini biyik kıl. Kıyametke şeyin Rabbim, kök tuğumuzdu iman men, ıntımak pen jelbiret. Rabbim mınau, köşege şıgıp jürgen bawırlarımızda durus açtıktan, jağday kemesen şıgıp atır. Bulardın jağdayın özün kıl Rabbim. Jogarda oturgan başlarımıza hidayet ber. Hidayet ber, hidayet ber. Elde adaletti basqaruğın nasip kıldırgın. Kalkımızga bereke birlik ber. Kalkımızga bereke birlik ber Rabbim. Perzenistlerde, perzenin joqtarga perzent ber. Bemar aurularga şifa ber. Qarız bolup muhtaj bolgan halkımızga najat.
Kat bir de keber. Allah-u Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.